Оралда төтенше жағдай жарияланды. Облыс орталығында 17 нысанды су басты. Оның 8-і тұрғын үй, қалғаны әлеуметтік нысандар. Үйі суда қалған бір тұрғын қазір бала шағасымен қонақ үйді паналауға мәжбүр. Жағдайдың қиындауына ерген қар суын кінәлаған шенеуніктер ахуалдың әлі ушығатынын жасырмайды. Өйткені қала іргесіндегі Сарытауда қар мен мұз тез еріп жатыр. Өңірден Еркін Карин. Оралдағы суға кеткен 8 үйдің бірі осы. Жертөледегі су белуардан келетін. Қазір судың деңгейі біраз төмендеген мынау сол кездегі судың межесі. Бірақ жертөлеге кіру арнайы резеңке етіп болмаса мүлде мүмкін емес. Жертөлеге су кірген көпқабатты үйдің мыңға тарта тұрғыны кешеден бері қараңғыда отыр. Өйткені астыңғы қабаттағы электр желісіне су тисе апат болуы мүмкін. Енді жарық жертөле судан тазартылған соң ғана беріледі. Свет жоқ, қиын я, бүкіл морозилка, холодильник бәрі сөніп жатыр ғой. Еще мына жас сауда жасай алмай жатыр мені кей дүкендер бәрі. Бәрі тоқтап қалды. Свет жоқ болғасын. Шенеуніктер қаланы су басуына ауа райын кінәлейді. Яғни күн күрт жылынып, қар тез еріген. Бұлаздай жердің тоңы қалың көрінеді. Осының салдарынан су жүретін арық тез толып, қызыл су жолға жайылған. Дерков және Шаған өзендерінің деңгейі күннен күнге көтерілуде. Мысалы, өзім түнгі сағат бірде жаңа Дерковда қойған отметкамызға барып қарап кеттім. Жасыл пакетпен орап бір ағашты қойып кеткенбіз сол жерге. И өзім жаңа таңертең қайтып сағат 7-те орып қарағанда сол отметка уже 25-30 сантиметр өсіп кеткен. Әлі жоғарыда жатқан қар бар, мұз бар. Олар әлі де төмен қарай үлкен қарқынмен түсуі мүмкін. Қала іргесіндегі саяжайларында жағдайы мәз емес, бірақ бұл жақтағы үйлер суға кетсе өтемақы төленбейді. Өйткені бұл жер бау бақша егуге арналған дейді шенеуніктер. Бүгінде Орал қаласымен қатар Бөрлі ауданында да төтенше жағдай жарияланды. Ал шенділер су басқан кезде паналайтын эвакуациялық бекеттер дайын екенін айтты. Тұрғындарды орналастыру үшін қонақ үйлермен де келісімшарт жасалған. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал.